Сәлем достар, бүгін өте дәмді болып шығатын ноқат қосылған голубцы дайындайтын боламыз. Ең алдымен перціміздің ішін ашып, барлығын жуып тазалап аламыз. Барлық затын дайындап осылай ноқатымызды салқын суға 1-2 сағатқа салып қоятын боламыз. Ең бірінші салмасын дайындайтын боламыз. Салмасына менде 300 грамдай тартылған ет және 2 дана пияз. Пиязымызды осылай барлығын ұсақтап турайтын боламыз. Барлығын турап болғаннан соң, осылай тартылған еттің үстінен салып, оның үстінен қалауыңызша аскөк немесе осылай петрушка қоссаңыз болады. Мен петрушка қостым. Барлығын осылай қосып, жуылған алдын ала 100-150 грамдай осылай күрішімізді салатын боламыз. Оның үстінен біраз қасық тұзымызды және жарты қасық қара бұрышымызды салып, барлығын осылай араластырып дайындап алатын боламыз. Барлығын осылай қолдың көмегімен араластырамыз. Дайындап болғаннан соң бір пиязымызды алып, осылай турап, қызып тұрған майымызға қуырып алатын боламыз. Ең бірінші осылай пиязымызды қуырамыз. Кішкене қызарғанша оның үстінен сәбізімізді қуыратын боламыз. Қалауыңызша томат немесе осылай помидор салсаңыз болады. Барлығын жақсылап араластырып, кішкене қуырып алатын боламыз помидорымыздың суы шыққанша. Осылай қуырылғаннан соң үстінен керегінше қайнап тұрған су құйып, кішкене тұз салып, жақсылап қайнататын боламыз. Осылай барлық голубцыларды салып алдым. Ең соңғысында осылай барлығын салып, барлығын жақсылап осылай салып болғаннан соң, мен голубцыларды міндетті түрде кішкене пышақтың көмегімен осылай кесіп шығатын боламын. Біздің голубцыларымыз жарылып кетпес үшін, барлығы әдемі пісіп шығу үшін барлығын осылай 1-2 кесіп шығатын боламын. Осылай дайындап алдым. Енді қайнап тұрған сорпамызға барлық голубцыларымызды осылай орналастырып шығамын. Барлығын осылай салып болғаннан соң, үстінен жаңағы тұрған ноқатымыздың барлығын салып жіберетін боламыз. Ол да осымен бірдей қайнауы қажет. Осылай 40-45 минутқа бетін жауып қайнататын боламыз. Осылай қайнап шыққаннан соң, жарты сағаттан соң ғана мен осылай қайнауына тағы да бір 10-15 минут қалған кезде ғана картошкасын салатын боламын. Әйтпесе бірге салсаңыз езіліп кететін болады. Осылай біздің голубцымыз дайын. Достар, менің видеом ұнаған болса, лайк басып, комментарий қалдырыңыз.